келесі 24-те 12-ші есеп. Так, егер де косинус альфа минус 0,05-ке тең болса, альфа менде 2-ші ширекте жатыр, е? 90 мен 180 градустың арасы деп отырған, ол менде 2-ші ширек. Онда синус 45 градус минус альфаны табыңдар дейді. Так, біріншіден бізде синусты табатын болсақ, бізде 2-ші ширекте синустың таңбасы 10 еді, е? Яғни бізде 10 таңбаны қабылдайды. Және де біз мына формуланы ашпастан бұрын, но бізде синус альфа минус бета формуласынан келеді ғой, мына формула арқылы біз оны қазір ашамыз, е? Мынау арқылы ашамыз, бізде косинус альфа беріліп тұр, менде не керек? Синус альфа керек. Сондықтан мен бірінші синус альфаны тауып аламын. Ал синус альфаны табуда бізде формула бар еді, е? Түбір астында 1 минус косинус квадрат альфаға тең деген формула бар еді. Синус альфа біз айттық 0-ден үлкен, 2-ші ширекте, сондықтан таңба мына жерде плюс болады. Так, енді бұны шығаратын болсақ, 1 минус косинус квадрат альфа, яғни мынау менде 0,05 деп отырған, ол менде минус 2-ден 1 деп алайықшы, яғни минус 2-ден 1-дің квадраты. Сонда менде ол 1 минус, мынау минустың квадраты плюсқа айналып кетеді, 1 минус 4-ден 1 шығады сонда. Мына ортақ бөлімі 4-тен беретін болсақ, сонда мына 4-тен 1-ді алғанда менде 3 болады, астында 4 болады. Бұны мен түбір үш қалады, 3-тің түбірі жоқ, 4-тің түбірі 2 деп шығарып аламын. Түбір 3 бөлінген 2 шықты сонда. Синус альфа менде мынаған тең екен. Енді мынаны формуланы ашатын болсақ, біз синус 45 градус минус альфа дегенді біз мына синус альфа минус бета формуласы арқылы ашайық. Көтер жіберейін. Так, ашайық. Яғни менде формула бойынша синус альфа, синус 45 градус, көбейтемін, косинус альфа болады, минус косинус 45 градус, көбейтемін, синус альфа. Так, тең болады. Енді осыны шығарайық. Синус 45 градуста мәні бізде 2/2 тең. Косинус альфа деген менде беріліп тұр, минус 2/1 тең. Минус 2-ден 1. Так, минус косинус 45 градуста мәні 2/2 тең. Синус альфаның мәні мені тауып алдық. 2/2 тең. Тең болады. Так, мына минусын алдына шығар жіберейік. Сонда 2/2. 2-ні 2-ге көйтем 4. Минус 2/2-ні 3-ге көйткенде 1/1-дің астына алайық. 2-ні 3-ге көйтем 6. 2/6. 2-ні 2-ге көйтем 4. Так, бізде бір ортақ бөлімге алуға болады. Ортақ бөлімі бізде 4. Сонда 2/2. Мына минусын алдына шығарып жіберсем, плюс 2/6. Яғни, мынау неге плюс болып кетті, достар? Мына минусты общий алдына шығарып жібердім. Мына минусты көтер жіберетін болса, мысалға кері, алдына қоятын болса, минус 2/2, минус 2/6 болады ғой, яғни қайтадан кері шығып тұр. Так, енді екіншісін шығарайық. Дәл осылай бізде синус альфа 2/3/2 тең дейді. Так, альфа менде тоже 90 мен 180-нің арасында жатыр, яғни ол менде 2-ші ширекте жатыр. Бұл жерде бізде синус 60 плюс альфаны тауып керек. Так, енді менде синус альфа беріліп тұр ма, мен косинус альфаны тауып алайын бірінші. Косинус альфаның формуласы дәл жаңағыдай, бұрын формула бар еді ғой, 1 минус синус квадрат альфа деген. Так, осы формула арқылы тауып алсам. Біріншіден, достар, мынау менде альфа менде 2-ші ширекте жатыр, иә? 2-ші ширекте косинустың таңбасы қандай еді? Минус еді, сондықтан алдына минусын қоямын. Мына минусын қоямын. 1 минус, енді синус квадрат деп отырған, 1-ден квадраттайықшы, 2/3-тің квадраты менде 3, 2-нің квадраты 4. Так, ортақ бөлім мынаған 4-тен беретін болсам, сонда алдында минусы бар 2-дің. Так, 4-тен 3-ті аламын, 1 болады. Бөлімі 4. Енді түбір табатын болсам, 4-тің түбірі 2, 1-дің түбірі 1. Сонда минус 2-ден 1-ге тең болады косинусымыз. Енді мен мына синус 60 плюс альфа дегенді тауып аламын. Бұл менде синус альфа плюс бета. Так, мына синус альфа плюс бета формуласына келеді. Яғни формула бойынша синус 60 градус көбейтемін косинус альфа плюс косинус 60 градус көбейтемін синус альфа. Так, синус 60 градуста мәні бізде 2/3/2 тең. Көбейтемін косинус альфа деген мәні тауып алдық, иә? Минус 2/1-ге тең. Минус 2/1 плюс косинус 60-та бізде 2/1-ге тең. Синус альфа менде беріліп тұр 2/3/2. Так, мына жерде менде мына минусын алдына шығарып жіберейік.
Сонда табыршты бірге көйтем түбір үш. Екіні екке көйтем түрт. Плюс екіні екке көйтем түрт. Бірді табыршы көйтем түбір үш. На екке он естеді. Қысқарады. Сонда менде не алады? Ноль шығады. Келесі. Үшіншісі. Косинус альфа минус түбір үш бөлінген екі кеттен. Так, альфа менде тағы да екінші шеректе жатыр. Косинус алпыс плюс альфаны табу керек. Так, менде косинус беріп тұр ма, мен синусты таба алам. Синус альфа тең болады түбір асты бір минус косинус квадрат альфа. Так, альфа менде екінші шерек. Екінші шеректе синустың таңбасы плюс, сондықтан алдында плюс болады. Бір минус косинус квадрат. Косинус деген минус түбір үш бөлінген екі тең. Бірден квадрат дейік. Біріншіден мына минус таңбаса плюс болып кетеді. Квадрат тағанда білесіздер. Түбір үштің квадраты менде үшке тең. Екінің квадраты төртке тең. Сонда менде не қалады? Ортақ бөлімнен төрт болса, менде төрт. Төрттен үшті алсам бір болады. Төрттен бір. Сонда менде түбірден шығарсам екіден бір болады. Енді мен мынаны ашайын. Косинус алпыс плюс альфа. Формула мына. Косинус алпыс көбейтемін косинус альфа минус синус алпыс көбейтемін синус альфа. Орын-орнына қоямыз. Косинус алпыс градусты менде екіден бірге тең. Косинус альфа деген беріліп тұр. Минус түбір үш бөлу екі минус. Так, синус алпыс градусты түбір үш бөлінген екіге тең. Синус альфа менде мына тауып алдық. Екіден бірге тең. Так, екіні мына минустың алдына шығарып жіберейік. Екіні екіге бөлсем төрт. Бірді түбір үшке бөлсем түбір үш. Минус түбір үш. Мына жерде менде төрт болады. Мына екеуін қосып жіберетін болса бір түбірге алып, иә. Яғни бұл былай деген сөз ғой. Минус түбір үш. Минус түбір үш. Астында төрт. Мына екеуінде де төрт. Значит, ол менде мына түбіршті түбіршті болса минус екі түбірші болады, иә. Бөлінген төрт. Төрт екі мен төртті қысқартсам менде минус түбір үш бөлінген екі шығады екен жауабы. Так, и соңғы төртіншісін шығарайық. Так, синус альфа түбір үш бөлінген екіге тең. Так, альфа менде екінші шеректе жатыр. Косинус отыз минус альфаны табамыз. Так, бірінші косинус альфаны өрнектеп алайық тағы да. Яғни бір минус синус квадрат альфа, иә. Так, бізде косинус екінші шеректе таңбасы минус еді. Алдына минусын қоямыз. Сонда бір минус мынаны бірден квадраттайық. Түбіріштің квадраты үш, екінің квадраты төрт. Сонда менде не шығады? Төрттен бір шығады, иә. Мынаған төрттен берсем төрттен бірдің түбірі екіден бір. Енді мына косинус отыз минус альфа дегенді ашамыз. Ол менде косинус альфа минус бета формуласына келеді. Сонда менде формула бойынша косинус отыз көбейтемін косинус альфа плюс синус отыз көбейтемін синус альфа тең болады. Косинус отызда мәні түбір үш бөлінген екіге тең. Косинус альфа дегенім мына тауып алдық, иә. Мынаның алдында минусты ұмытып кетіппін. Мынауына минус, мына жерде минус, мына жерде минус. Сонда мынауда менде минус шығады. Минус екіден бірге тең. Плюс синус отыз градусты мәні екіден бір. Синус альфа деген менде беріліп тұр. Түбір үш бөлінген екіге тең. Мына минустың алдына шығарып жіберсем түбір үшті бірге көбейтем. Түбір үш екіні екіге көбейтем төрт. Плюс мына жердегі төрт үстінде түбір үш мына екеуі қысқарады. Сонда менде мәні нөлге тең болады.